Апта сайын сіздердің назарларыңызға джаз әншілерін ұсынып келеміз. Олардың барлығы Есентай Сквер жобасының қонақтары. Бұл жолы тыңдармандарының қуанышына орай Гауһар Саттарова өнер көрсетті. When the music starts to rock, everybody goes to town. When there's something you should know, howdy, baby, howdy, ho. Халықтың ыстық ықыласын сезіну әрбір артистке үлкен бақыт. Осындай мүмкіндік бергені үшін Гауһар ханым ұйымдастырушыларға алғыс айтуда. Бұл шара өте жақсы ойластырылған. Мен үнемі ұйымдастырушыларға, сондай-ақ жеке Жаннаға алғыс айтып жүремін. Мұндай сәтті мерекеге балар едім. Әсіресе әр сенбі сайын музыканттар өздерінің өнерлерін көрсететіні өте ғажап. Талай рет түрлі сахналарда джаз музыкаларын орындап жүргенімен, әнші бұл кешке үлкен дайындықпен келген. Біз жақсы дайындалдық. Өнеріміз халыққа ұнайды деп сенемін. Себебі көп еңбек жұмсалды. Көреміз енді, барлығы жақсы өтеді деп ойлаймын. Бүгінде джаз өнері елімізде аса танымалдылыққа ие емес. Әнші оны дамытудың жолдарын ұсынуда. У нас здесь Бұл жерде жақсы әрі жас музыканттар көп. Меніңше, тыңдармандар жаңаша әрі қызықты, жанды дауыстағы әндерді тыңдағысы келетін секілді. Ендеше, әншінің бұл сөзі желге ұшып кетпей, музыканттардың құлағына жетер деп сенеміз.